Сәлем, достар! Бұл шығарылым тек 18 жастан асқан көрермендерге арналған. Жыныстық қатынас жайлы қызықты деректер. Ең жақсы наркотик – секс. Жыныстық қатынасқа түсу барысында ағза ерекше рахатқа бөленеді. Кейбіреулер бұл сезімді наркотик қабылдағандағы сезіммен салыстырады. Ғалымдардың айтуы бойынша, күніне бір алмадан көп алма жеген әйелдердің жыныстық құлшынысы басқаларға қарағанда күштірек болады. Секс иммунитетке әсер етеді. Аптасына кемінде 2-3 рет жыныстық қатынаста болатын адамдардың иммунитеті басқаларға қарағанда мықтырақ болады. Әйелдер ерлерге қарағанда сексті жиі ойлайды. Әдетте қыз-келіншектер бұл тақырыпқа келгенде ұстамды әрі ұялшақ деп ойлаймыз. Бірақ ғалымдардың зерттеу нәтижесі бойынша ерлерге қарағанда әйелдер сексті жиі қалайды және ойлайды. Әйелдердің төсек қатынасынан максималды ләззат алуы қиын екенін көбі біледі. Алайда ерлер де оған жиі қол жеткізбейді. Зерттеу бойынша төсек қатынасынан 70% ерлер оргазм алса, тек 30% әйелдер төсек қатынасынан қанағаттанады. Әр жыныстық қатынастан кейін кіші дәретке барып отырған жөн. Бұл қуық инфекцияларының болуын төмендетеді. Әйелдер оргазмы ерлерге қарағанда ұзаққа созылады. Әйелдердің орташа оргазм уақыты 20 секунд, ал ерлердікі шамамен 6 секунд. Дүниежүзілік жыныстық қатынасты зерттейтін ұйымның есептеуі бойынша, әйелдердің өмір бойы орташа есеппен 4 жыныстық серіктесі болады, ал ерлерде 7. Жаз мезгілінде әйелдердің жыныстық белсенділігі жоғары болады. Жыныстық қатынастың орташа ұзақтығы 3-7 минут. Бұл күлкілі естілгенімен шұлық жыныстық қатынаста максималды организмге үлкен ықпал жасайды. Ғалымдардың айтуы бойынша, аяқ не ғұрлым жылы болса, сол ғұрлым оргазмды алу оңай болады. Достық қарым-қатынаста болып, үнемі жыныстық қатынасқа түсетіндер арасында берік махаббат орнау ықтималдылығы өте жоғары. Әрбір еркек орташа есеппен өмір бойы 15 литр сперма бөліп шығарады. Жыныстық қатынас барысында әйелдердің сезімталдығы артады. Бұл олардың клиторінде 8000-ға жуық жүйке клеткаларының орналасуымен байланысты. Ал ерлердің жыныстық мүшелерінде не бәрі 4000 нервтық клетка бар. Достар, бұл туралы сіздер не ойлайсыздар? Егер де қандай да бір сұрақтарыңыз болса, төменге жазыңыздар. Және де біздің каналға жазылып, лайк басыңыздар. Назарларыңызға рахмет!